Саламатсыздар ма, студенттер? Ғылыми зерттеу негіздері пәнінен келесі дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы тарихи зерттеулердің әдістері деп аталады. Жалпы ғылыми зерттеу негіздерінде осы ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу барысында біз енді тарихи өздеріміздің мамандықтарымызға сай тарихи зерттеулерді жүргізгенде қандай әдістер қолданамыз, сол туралы таныстырамыз. Тарихшы, дінтанушы ретінде әрине сіздер мүмкін болашақта белгілі бір ғылыми зерттеу жұмыстармен айналысуыңыз мүмкін, немесе қазіргінің өзінде де кейбір балалар мысалға мақала жазып сол мақаланы белгілі бір тақырыпты зерттеу барысында түйінетін қандай әдістер бар, сол туралы қарастырамыз. Жалпы осы бізде қазіргі таңда ғылымда, жалпы тарих ғылымында тарихи зерттеулерді жүргізуде белгілі бір қағидаларды басшылыққа алу. Сондай негізгі қағидаларының бірі бұл объективтілік және тарихи деп аталады. Объективті қағидасы және тарихи қағидасы. Объективтілік қағидасы деп отырғанымыз не? Яғни объективтілік бұл шындық. Шындықтың объективтілігі туралы философиялық ілім. Объективизм шындықтың жалпы көрінісін жасау кезінде факторлардың максималды санын ескеруді қамтиды. Яғни басқаша айтсақ, объективтілік бұл сыртқы физикалық және әлеуметтік әлемнен тыс ешбір өзгеріссіз объективті және өзіндік пайымдаудың әсерінсіз шынайы суретінің бейнесінің мүмкіндігі жайлы түсінік. Яғни белгілі бір тарихи оқиға туралы зерттейтін болсақ, ол туралы дерек қарастырған кезде сол табылған деректі сол күйінде объективті түрінде ешқандай мемлекеттің саясаты, ол қоғамның саясатынан, өзінің көзқарасынан тыс, яғни сол күйінде баяндау зерттеу. Осыны сол осы басшылықта, осы қағиданы ұстана отырып зерттеу жүргізу деп аталады. Бірақ өкінішке орай кейде білесіздер, мынау объективизмнен ауытқушылар ауытқулық болып тұрады тарихта, иә? Яғни сол заманның сол бейнесі кейде қоғамның саясатына байланысты, қоғамдағы доктриналарға байланысты өзгеріске ұшырап. Міне, сол бұзылмау керек. Яғни сол күйінде тарих, немесе ғылыми зерттеу, тарихи зерттеу объективті түрде жүргізу қажет. Ешқандай бұрмалаусыз. Осы бізде объективтілік принципі деп атаймыз, иә? Енді тарихилық принципі деп айтқанбыз. Тарихилық бұл ғылыми әдіс. Әлемді, табиғи және әлеуметтік мәдени құбылыстарды, олардың өзгеру динамикасында, уақыт өте келе қалыптасуында, табиғи тарихи дамуда қарастыру принципі. Яғни зерттелетін табиғат, қоғам және ойлау құбылыстарын олардың пайда болуы, нығаюы, сондай ақ бір күйден екінші күйге ауысуы тұрғысынан қарастыруды талап етеді. Тарихи кәдімгі, былайша айтқан кезде тарихи даму заңдылықтарын рет-ретімен қарастыру. Қоғам табиғаттағы құбылыстарды. Қоғам мен табиғаттағы құбылыстарды. Осылай дамуы, шығуы, пайда болуы туралы, иә? Келесі, енді бұл осы екі принцип, тарихилық және объективтілік принципті басшылыққа ала отырып, бізде ғылым, тарихи ғылымында көп деген әдістер бар. Осы бір жаңағы принциптерді басшылыққа ала отырып, соның ең бір маңызды түрдісі де болады, ең бірінші біз жүйелеу әдіс деп алдық. Яғни жүйелеу әдіс дегеніміз не? Тарихи жүйелік әдіс, жүйелі тәсіл қағидаттары іске асырылатын тарихи зерттеудің негізгі әдістерінің бірі. Яғни тарихи жүйелік әдіс өткеннің объектілері мен құбылыстарын тарихи жүйелер ретінде зерттеуге бағытталған. Олардың құрылымы мен функцияларын, ішкі және сыртқы байланыстарын, сондай ақ өзгерістерін талдау. Мысалмен айтатын болсақ, егер де айталық діни қозғалыстар, иә, айталық діни қозғалыстар тақырыбы келіп жатыр, сол мәселемен сіз зерттеу жұмысын жүргізіп жатқан кезде айталық 20-шы ғасырдағы мынау қазір соңғы кезде мынау діни қозғалыстар, иә, діни ағымдар,
сол діни ағымдардың қалыптасуына әсер еткен ішкі сыртқы факторлар қоғамның саяси жүйесі мен бағыты мен қоғамның халықаралық қатынастарымен тығыз жүйелі түрде біз осыны қарастырады. Мәселені белгілі бір оқиғаны тек өзі емес, оны жан жағын ішкі сыртқы байланыстырмен тұтастай бір жүйе түрі ретінде қарастыру. Оны әрине қарастыру басында оның ішкі элементтері, ішкі жеке-жеке элементтері, сыртқы байланыстар соның барлығы бірге тұтастай қарастырылады. Тарихи жүйелік әдіс әлеуметтік жүйелердің жұмыс істеуін ішкі тетіктерін түсіну бағытында. Яғни әлеуметтік жүйелердің жұмыс істеуінің ішкі тетіктерін түсіну бағытында. Оны қолданудың негізі ерекше және жалпының тарихи дамудағы бірлік болып табылады. Сол оқиғадағы бір ерекше оқиғалар мен жалпы оқиғалар болады, иә? Солардың дамуындағы бірлігі. Бірлік әртүрлі деңгейдегі тарихи жүйелерде орын алады. Қоғамның қызметі тарихи шындыққа айналатын негізгі компоненттерді қамтиды. Түсінікті, иә? Қоғамның қызметі тарихи шындыққа айналатын негізгі компоненттерді қамтиды. Оларға ерекше оқиғалар, мысалға, кез келген ерекше оқиғалар бар тарихта. Тарихи жағдайлар бар. Және тарихи процестер бар. Мысал ретінде ерекше оқиғалар Наполеонның дүниеге келуі, иә? Наполеон шынында бір ерекше қолбасшы болды, иә, ерекше. Тарихи жағдайлар өте бір көп. Ұлы француз революциясы мысалы, көркемсіз. Және процестер. Француз революциясының Еуропаға әсері. Міне қараңыз. Осының барлығы біз тұтастай қарауымыз қажет екен. Оқиға қандай болды маңызды, қандай жағдайда болды ол маңызды оқиға, және осы жағдай оқиғалардан кейін қандай процестер болды. Енді осы тұтастық жүйесі, тарихилік жүйелік әдісіміз. Аталған барлық оқиғалар мен процестер осы аталған. Себеп-салдарлық байланысы бар, және функционалдық түрі өзара байланысы. Тарихи жүйелік әдістің міндеті өткеннің оқиғаларының комплексті немесе кешенді бейнесін жасау. Тұтастай бейнесін жасау жаңағы үш оқиғаның үш фактордың тұтастай бейнесін жасау. Ол қалай жасалады? Айтамын. Е, жаңа мысалдар шығамын. Франция революциясының жүзеге асуы нәтижесінде бүкіл Еуропаға революциялық процестің таралуы. Неке? Сол Европаға әсері. Бір оқиға, екінші оқиға мәселен бүкіл тұтастай біз мәселемен қамтимыз. Тұтастай проблеманы қамтимыз. Осы мысалдар негізгі. Жүйелік әдістің негізгі қағидаттары төмендегідей, тұтастық жүйелі және жүйешілікті жалпы қарастыру болып саналады. Яғни тұтастық. Е, жаңа айтқан тұтастай бір көрінісін беру дедім ғой. Сонымен бір қатар осы жүйелік әдістің жүргізу барысында құрылымдау, яғни ерекше ішіндегі құрылымдар, жүйе бөлшектер және оның өзара байланыстарын салу. Жаңағы айтып Францияның революциясын қарастыратын болсақ, сол революцияны жүзеге асырудағы саяси қозғалыстар, елдегі саяси мемлекеттік жағдай, бөлшектер, жеке-жеке бөлшектер. Сосын тәсілдер көптігі. Жүйе, жалпы жүйені және оның жеке бөлшектерін кибернетикалық, экономикалық, математикалық модельдер арқылы сипаттауға болады. Және жүйелілік, тұтастық жүйелілік. Осының барлығы бізде жүйелілік әдісінің қағидалары болып келеді. Жаңа айтқан жүйелілік. Бірыңғай бір жүйемен нысанның барлық қасиеттерінің белгілерін анықтау. Нысанның барлық қасиеттерінің белгілерін анықтау бұл жүйелілік болып саналады. Келесі тарих ғылымында жиі кездесетін әдіс бұл салыстырмалы. Салыстыру әдістемі, немесе салыстырмалы, тарихи салыстырмалы әдістеп жатамыз. Яғни бұл әдіс ғылыми таным негізгі қағидаларының бірі. Бұл әдіс енді көбіне түсініктілеу сіздерге. Әдіс ғылыми зерттеулерді кеңінен пайдалануына байланысты танымның жаратылыстану және қоғамдық салаларын кеңінен қолданылады. Ежелгі дүниеде қайталанатын құбылыстарды бақылау арқылы оның себептерін түсінуге тырысамыз. Салыстырмалы әдістің негізі ретінде нысан мен құбылыстың үйлесімділігін айқындайтын ұқсастық заңдылықтарда анықталады. Осы әдісті пайдалануға байланысты құбылыстардың жалпы заңдылықтарын айқындауға
сол сияқты қоғамдағы өзгерістерді даму үдерістерді анықтауға болады. Құрдыңызда облыстарын жалпы заңдықтарын айқанықтаймыз, салыстыру арқылы және өзгерістерді даму үдерістерді анықтаймыз. Әрине, айталық статистикалық салыстыру деген. Немесе, қозғаушы күштері айталық Қазақстан тарихында 19-шы ғасырдағы ұлт-азаттық қозғалыстар тақырыбы мәселесінде мысалға қозғаушы күштері Исатай Батыр бастаған жаңағы азаттық қозғалысы, Кенесары бастаған азаттық қозғалыстарының қозғаушы күштерінде ұқсастық бар ғой, салыстыруға болады, иә? Сол сияқты бір ел мен келесі елдегі оқиғаларды салыстыруға болады. Сол арқылы біз салыстыра отырып құбылыстардың жалпы заңдылықтарын ұғынамыз. Айталы мысалы қарайық, мысалы мынау орта ғасырлық мемлекеттердің де басқару құрылымы мен түркі халықтарының басқару құрылымын салыстырар болсақ, екі жақта да мысалы мұрагерлік тәсілмен билікте отырды, иә? Салыстыруға болады. Осы оқиға бізге қорытынды жасауға арнайды. Мәселені, оқиғаны ұғуға, тарихтың даму заңдылықтарын түсінуге көмегі зор екен. Салыстырмалы әдісті қолдану тәжірибесі көрсеткендей, берілген әдіс негізінде ғылыми таңдық шешімдермен қатар маңызды қолданбалы міндеттер айқындалған. Жаңа айтып отырғаным, салыстырмалы әдісті қолдану барысында мына мәселелерге ерекше назар аударамыз. Салыстырмалы тәсілдің қолдану саласы, нақты әдістердің ерекшеліктерін теориялық негізге. Яғни қай салада салыстырасыз және әдістердің ерекшелігі осы нақты салыстырмалы ерекшеліктерінің теориялық негізі. Сол сияқты ұқсас ахуалдарды іріктеу шеңбері, маңызды құндылықтарға сипаттама беру, орнының қалыптастырудың негізгі кезеңдерін белгілеу, аралық нәтижелерді талдау, өзгерістер енгізу, салааралық ерекшеліктер бойынша шетелдік тәжірибені талдау, салыстырмалы тәсілдің түрлі кезеңдеріне математикалық әдістерді қолдану мүмкіндіктері бар. Сондықтан да сіздер ойлай, бұл салыстырмалы тарихи әдісті сіздер жиі кездесеміз, жиі қолданамыз және ол белгілі бір нәтижеге жетуге де өзінің үлкен жаңағы көмегін тигізеді. Келесі тарихи типологиялық әдіс деген бар. Әдіс бұл әлеуметтік және гуманитарлық ғылымдарда қолданылатын маңызды тәсілдердің бірі болып саналады. Бұл да салыстырмалы әдіс сияқты салыстыру тәсілдеріне кейде сүйенеді. Себебі типологиялық, типтерге бөлу, қандай ерекше белгілер бар, ортақ белгілер бар, мысалы бір-біріне ұқсас құбылыстар мен процестер тобын айқындау, нақты тарихи шындықтың логикалық моделі ретінде қорытындылар жасау, типология зерттеуші санасында ойлау нысандарын құруға негізделеді. Оның негізі болып табылатын түр зерттеліп отырған құбылыстың маңызды келбетін анықтайтын ізгі құрылым саналады. Тарихи зерттеулердің маңызды әдістерінің бірі болып табылатын тәсіл арқылы жіктеу міндеттері жүзеге асырылады, яғни жіктелу белгілі бір оқиғаларды белгілеріне, сипатына байланысты типтерге бөлу, типологиялық әдіс. Жіктеу типологиялау кезінде негізінде нысандар мен құбылыстар жиынтығының маңызды белгілерін есепке ала отырып бір текті сыныптарға, мысалға бір текті категорияға дейміз емесе, соларға бөліп жатады. Сол сияқты типологиялық әдіс жіктеу негіздерін таңдау қағидаларын сақтай отырып нысандар жиынтығының сапалық табиғатын анықтайды. Мысалға келтірейік, жіктеуде мысалға қандай типологиялық әдіс жасауға болады? Жаңағы мен айтқан оқиғалардың негізгі себептері, иә, мысалға ұлт-азаттық қозғалыстардың негізгі себептері бәрінде де ұқсас. 19-шы ғасырдағы барлығы ресей үкіметінің мысалы отаршылығына қарсы бастан, иә, негізгі себептері. Осындай ортақ типтік категориялық ерекшеліктер. Сараптамалық тәсіл ретінде ақиқатты абстракциялау мен оңайлатуды көздейді. Құрылымдық әдіс латын структура сөзі құрылым орналасу деген мағынаны білдіреді. Берілген әдіс жүйе ішіндегі тұрақты байланыстарды айқындап олардың негізгі қасиеттерін анық сақтауды қамтамасыз етеді. Осыған сәйкес тәсілдің, яғни құрылымдық тәсілдің жүйелік әдіспен жақындығы байқалады. Себебі жаңа айттым, естеріңізде болса, жүйелік әдістің негізгі
қағидалар дегенде осы құрылымдық деген аталды, иә? Яғни белгілі бір құрылым, ана жүйе, бір жүйемен қарастыруда арасындағы жекелеген құрылымдарына мәндік. Сондықтан да құрылымдық тәсілдің жүйелік әдіске жақындығы бар. Кейбір кездері жүйелік құрылымдық тәсілдер де қатар алды. Осындай структурализмнің негізгі салушылар ретінде лингвист Тосюр және әлеуметтанушы Эмиль Дюргейнді еңбектерін кеңінен таныс бізге. Саланың дамуына осы сонымен қатар ағылшын антропологы Радклифф Браун және кеңестер елінің фольклоршысы Рок көп еңбек сіңірді. Әлеуметтік ғылымдардағы структурализм туралы француз ғалымы Леви Строс өз еңбегінде баяндайды. Одан кейін Леви Строс бойынша әрбір құбылыс пен немесе процесс барысында жасырын құрылымдық байланыстар орын алады. Антропологтың міндеті осы байланыстар құрылымын айқындау, ғалым берілген әдісті аңыздар, тотемизм, әдет-ғұрыптар мысалында әзірледі. Нәтижесінде әдіс психологияның санастық құрылымдарына пайдалана бастады. Яғни осы құрылымдау әдісін тек қана бұл жерде айтып кетейік, балалар, тек қана тарих ғылымында емес, басқа да гуманитарлық ғылымда да кеңінен қолданады. Тарих ғылымында тағы да қолданатын әдістің бірі нарративті немесе сипаттамалық баяндамалық әдіс. Ұғым өзара байланысты оқиғалардың оқырман немесе тыңдарманға сөздер мен бейнелер реттілігіне қарай жеткізуді көздейді. Түсінік сипаттама және баяндама ұғымдарымен тығыз байланысты болғандықтан әдістің екінші атауы да қосарланайды, яғни сипаттамалық баяндама деген сөзді қолданылады. Нарративті немесе сипаттамалық баяндама. Сол сияқты тарихи оқиғаларды баяндайтын ғылым саласы болып саналады. Стори сөзінің өзі баяндау, әңгіме деген мағынаны беретін болса, біздің историямыз, яғни тарихтың өзі сол баяндау, оқиғаның баяндалуы. Ол сөздің өзі шығу төркініне мән берсек. Сонда әрине тарих ғылымында бізде көбіне оқиғалар осы сипаттама баяндама түрінде айтылады. Бүгінде нарратив адамзат ойлауының жаратылысынан тән қасиеттерге ие деп танылады және түсінік пен мәдени тәжірибе, ғылыми зерттеулер мен білім беру технологиялары әлеуметтік өзара байланыстарды ұйымдастырудың нысаны ретінде қарастырылуда. Осы көзқарастың қалыптасуына Броймейер мен Харе айтуға болады 80-ші жылдары осы ілімді таратқан. Олардың пайымдауынша баяндаудың ауызша және жазбаша түрлері табиғат және өмір сүру талпыныстарын іргелі психологиялық, лингвистикалық, мәдениеттанулық, танымдық және философиялық негіздерін құрайды. Адамның жасыма ойларын ұғыну, өмір сүру түрлерінің мағынасын түсіндіру және жасау мүмкіндіктерін қалыптастырады. Осы шеңберде нарратив көмегі арқылы өз тәжірибемізді жіктемелі және күрделі мәнді түсінеміз. Нарратив түсінігінің мәні өзіміздің еске түсіру талаптарымыз, өмірлік тарихымызды ұйымдастыру арқылы сауалдарды жиынтықтау және кеңейту дегенді көздейді. Келесі әдіс тарихи генетика. Тарихи генетикалық әдіс. Яғни генезисті бақылаумен байланысты, яғни зерттелетін құбылыстың пайда болуының дамуын. Зерттелетін құбылыстың пайда болуының дамуын анықтау. Тарихи генетикалық әдіс тарихи зерттеулерде ең көп тарағандардың бірі. Оның мәні қасиеттерді, яғни оқиғаларды, функцияларды, тарихи және тарихи қозғалыс процесін зерттелетін шындықтың өзгеріс, объекттің нақты тарихы. Сол сияқты құбылыстар мен оқиғалардың тарихи дамудың себептік байланыстары мен заңдылықтарын көрсетуге мүмкіндік береді. Ол тарихи оқиғалар мен тұлғаларды олардың даралығын сипаттайды. Яғни ең икемді әдістікті айтуға болады. Қол жетімді әдіс көбіне қолданылады. Жаңағы тарихи мәселелерді зерттеген кезде оның даму себебінен бастап шығуын, пайда болу көзін мен дамуын бірге қарастырады. Тарихи генетикалық әдісті сәтті қолдану үшін мүмкін оны басқа тарихи әдістермен біріктіруге болады. Мысалы ретроспективті әдіс дәйекті түрде жасалады, оқиғалардың себептерін анықтау мақсатында өткенге ену.
Ол неден басталды? Себептен анықталды, оны өткен тарихта. Хронологиялық әдіс дегендер, тарихи мәліметтерді салыстыру, қай уақытта болғандығын мән беріп, хронологиясын зерттеу. Мінекей осылайша, бүгінгі біздің дәрісімізде тарих ғылымының негізгі әдістері қарастырылды. Басты принциптері, яғни тарихтілік және объективтік принципі, осының негізінде осы принциптерді басшылыққа ала отырып негізделген жүйелі әдіс, салыстыру, тарихи салыстыру әдісі, одан кейін типологиялық әдіс, құрылымдық әдіс, нарративті және немесе сипаттамалы баяндау әдісі дейміз, және тарихи генетикалық әдістер қарастырылды. Осы дәрістің соңында енді мына сұрақтарға жауап бересіздер. Тарихи зерттеулерде басшылыққа алынатын қандай принциптер бар? Тарихи зерттеудің әдістерін атап беріңіз. Ғылыми зерттеулердегі жүйелеу әдіс дегенді қалай түсінесіз? Тарихи салыстырмалы әдісті қалай? Әдіс деген не? Тарихи типологиялық әдісті қалай түсінесің? Генетикалық әдіске мысал келтіріңіздер. Жақсы, осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.